Сәлеметсіздер ме, достар? Біз бүгін республикалық референдум сайлауында өзіңіздің сайлау учаскеңіз қайда екен нақты ақпарат алуға көмектесетін нұсқаулық түсіреміз. Ол үшін референдум go.kz сайтына кіреміз. Ол тағы да екі қосымша сайт бар, ыңғайлы осы бізге. Және осындай информация шығады. Регионға облыс таңдаймыз. Алматы, Нұр-Сұлтан, Шымкенттер ол қаланы таңдайды. Республикалық маңыз бар. Түркістан облысы. Және де ИИН тереміз. Но я не робот, птичка міндетті түрде қойылу керек. Найти. Міне бізге осындай адрес қай жерде екен, сайлау учаскесінің нөмірі, осындай ақпарат береді. Сау болыңыздар, достар. Қолдау көрсетіп, лайк басып, подписка жасап, достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар.